вызывали бой, не бой. До этого ты бой провел в ACA, и там же ты упал, в глухой нокаут попал. И как ты восстановился после этого нокаута? Завтра этот нокаут скажется в сторону Аслжана. И как пошел твоя подготовка? Так скажу, что после этого боя я провел еще 3 поединка, которые еще, к сожалению, не вышли. Я дрался на РСС, все 3 победы одержал в один день. Вот, так что никаких проблем у меня нету, я полностью восстановился. И завтра вы увидите лучшую версию меня. Вот ты еще говорил, тебе предложение было с ACA, но у тебя со здоровьем что-то было. Но ты принял бой с Аслжаном. Почему это так случилось? Ты не получил бой с ACA, не подрался, ты видишь легкий путь с Аслжаном биться или как? Я готовился на ACA, и вот время наступает на весогонке. И у меня образовался конъюнктивит, красные глаза. Я не мог тренироваться, болела голова, и понимаю, что весогонку я никак не смог пройти. Поэтому я снялся за 6 дней до боя. Когда проходил турнир ACA, я себя чувствовал нормально, и на этих порах принял бой против Аслжана. На тот момент я был уже готов. Здоровье ничем не мешало. Аслжана оцениваю как хорошего что борца, что ударника, хороший универсал, с хорошим рекордом. Он дрался в тот же турнир, когда я дрался с Худайбергеновым. Оцениваю его навыки на все 100 и ко всему готов. Келесі Аслжан, ассалаумағалейкум. Аслжан, енді бұл соңғы бойында жаңа айтып отырып қой, нокаутқа құлады, есейді, глухой нокаутқа. Ендігі сенің мақсатың осыны сушистің көп сөйлегенін дәлелдеп, құлатып, және де ары қарай басқа да вызовтар или басқа лигаға кетесің бе? Ассалаумағалейкум. Жалпы айтатын болсам, мен бұл жекпе-жекте мен былай ұтам, былай ұтам деп не емес. Мен до конца 3 раундқа дейін өзімнің жарқын жекпе-жектерін көрсетемін осы жақта. Мен стойкадан да, мен күрестен де жан-жақтан көрсететін боламын Алла қаласа. Егер момент келіп жатса, әрине тырысамын. Одан кейін осы жекпе-жекті өткізіп алайық, ары қарай қарап көреміз. Абдурахман, сізге сұрақ. Сіздің соңғы алаш прайдтағы жекпе-жектеріңізде көргендей, Симко Саноевқа қарсы жекпе-жек өткіздіңіз. Жекпе-жек аяқталғаннан кейін менің жеңісім болды дегендей өзіңіздің қолыңызды көтергенін қалап едіңіз. Экс-чемпионға қарсы шығайын деп жатырсыз, және менің білуім бойынша сақ протеин осы дәл осы Алматы аренаның қасында сіз өз еліңізде және өз үйіңізде төбелесейін деп жатырсыз. Ол сізге тәуелсіздік күнімен тұспа-тұс келіп тұр. Әсері бола ма, және жекпе-жек алдында сіздің дәл осы тәуелсіздік күнінде ұтылып қалу деген қорқыныш жоқ па? Құдай қаласа жекпе-жекке сақадай сайымыз. Тыңғылықты дайындалып келдік. Былай айтқанда өзіміздің есіктің алдына төлесейін деп отырмыз ғой. Құдай қаласа өзіміздің жанкүйерлерді, ата-анамызды, бауырларымызды барынша қуантуға тырысамыз. Былай айтқанда өзіме де қызық бұл жекпе-жек. Соперникте бұрынғы чемпион, непростой боец, былай айтқанда. Жақсы, мен настроен 3 раундқа Құдай қаласа. 3 раундқа до конца төбелесеміз, Құдай қаласа. Жақсы бой болады деп ойлаймын. Теперь вопрос Рамазану Гадиеву. Рамазан, ты планируешь за пояс драться, если выиграешь Абдурахмана? Микрофон. Планируешь ли ты за пояс выходить, если выиграешь Абдурахмана, и какие планы на бой? Планы на бой у меня всегда один план на бой — это закончить бой досрочно, чтобы не доводить до решений судей, чтобы не было споров. Вот. Ну, соперник непростой, но стилистически мы оба такие, что у нас бои заканчиваются досрочно, поэтому я уверен, что бой закончится досрочно. А насчет пояса, я вернулся в лигу только, чтобы забрать пояс в полусреднем весе, это мне интересно. Поэтому я думаю, наш бой — это претендентский бой. Поэтому я думаю, кто выиграет, тот будет драться за пояс.
Всем ассаламу алейкум. Я из Ферганы, Кабой Файклуб. Хочу задать вопрос вам. Вот вы ни в коем случае не недооцениваете вашего соперника в ключе вашей победы. Готовы ли вы провести бой с нашим подопечным Мирзатилла Танком 77 килограмм? Нет, Умурзак. В ключе вашей победы, в случае вашей победы, готовы ли вы провести бой с нашим подопечным Мирзатилла Танк, комбой файтер? жаңағы болды так алла қаласа осы бойдан кейін ұтып жатқан жағдайда құдай қаласа бізде претендентский бой жекпе жек ұтқан жағдайда запой төлейміз одан кейін көре жатамыз ол жағын а так любой визит подаемыз. Хочу задать вопрос, если разжить Алексея Мешкова. Смотри, если бы тебе запретили бы один элемент в ММА, там, самбишн, ударку, какой бы ты выбрал? И выжил бы ты? Если бы тебе запретили бы в ММА, там, какой ударку или самбишн, какую бы ты выбрал и выжил бы ты? Вот, допустим, тебе запретили бы не бить или там, не самбишн, какую бы ты выбрал? Самбишн, и выжил бы ты? И хочу вам задать, Рамзану, какой проигрыш сделал вас сильнее, чем любая ваша победа? Один бой не могу я так взять, отметить, но бои, где я проигрывал, я из этих боев очень много для себя опыта брал. Вот, так что на данном этапе я уже набрал хороший опыт, поэтому больше проигрывать я не намеряюсь, поэтому дальше только будет победа. Қаныбекке қояйын рұқсат болса. Қаныбек, ассалаумағалейкум бауырым. Білеміз бәріміз сен өте зрелищный боецсің. Басқа да лигалардың 5 раундтық поисқа да бойлар өткіздің. Сен екеуің де, Рүстем де, сен де қарсыласқан қазір UFC-де төрлесіп жатыр. Бірде жеңдің, бірде жеңілдің деген әңгіме ғой. Ендігі вопрос, сен де қандай амбициямен келіп отырсың Алаш Прайдқа? Осы жекпе-жектен кейін енді мен қазір өзім оқушыма ойбай деп оны от деп айта алмаймын ғой, рас қой. Енді сенде қандай амбиция? Себебі 70 килограммда сендерде Нұржан, Нұржан Рүстем бе? Рустам. Сол чемпион болып, сенде де пояс үшін келіп отырсың ба? Или бір бой үшін ғана келіп отырсың Алаш Прайдқа? Және де дайындығың қалай болды? Баяғыда шамалы функционалдың слабылау болушы еді. Бірінші раунд, екінші раунд жақсы бересің де, одан кейін сәл шаршап қалатынсың. Қазір қалай дайындығың Рүстемге қарсы? Рүстемді білесің, нокаутер екенін. Осы поисқа деген амбиция бар ма деген сұрақ қой. Алейкум ассалам, рахмат. О, бұйырса, Алаш Прайдқа бұйырса. Аз алдын ала енді ешнәрсе сөйлей албаймын да негізі. Бұйырса, Рүстем де жақсы боец, ударник, мен де ударник дегенде бұйырса. Ертең 18-де жақсы бой болады да. Ошо бойдан кейін ошоға барып көрөбүз да бұйырса. Жалпы бірақ бойға келдің ба деймін Алаш Прайдқа, или арда дәнешін шығасың ба деген? Берсе, бой берсе, мұшташабыз да, таганса. Любой имя. Рахмат. Да, крайний вопрос опять же к тебе. Вот на самом деле ты проиграл в Тарасской школе, да? Так скажем. Есть ли желание отомстить завтра? Послезавтра, как говорит сушист. Послезавтра. Бес егер азыр қайсы бес білбеймін, бирок неме да? Егер 70-ке мақұл болса, Алаш Прайдқа бұйырса 70-ке қаяқ ұшып қойдық та? Егер мақұл болса. Анжана бұсақ. 70-ке қойып берсеңдер? Анжана. Қайрадан бір жақсы бой көрсетсек деп алам. Рахмат. Рахмат. Сізге бір сұрақ қойып жіберсем. Енді көп сұрақ қойып кеттім ғой, ренжімеңіздер. Анжана, Алаш Прайд жалпы Қазақстанда біраз шетте өткізіп жатыр ғой қазір. Астанада, Звездный карт болды, Сихуда келді. Болашақта 2026-та Алла қаласа сіз Майк Тайсонды алып келемін деп едіңіз, бокстастырамын деп едіңіз. Сол жайлы сол өте ма сол кеш?
және де за пределы Қазақстанның сыртынан Дубайда өткізуге бір ой бар ма, ашық айтты, сол жайлы айтып жіберсеңіз. Бізде 2026 план бойынша бірінші жұмыс Тапурия. Біз Тапуриямен переговор жүріп жатыр. Негізі осы Алматинский 18-115-ке Тапурияда шақырған болатын тұғымыз. Енді Тайсон жайлы айтатын болсақ, Тайсон мен Федормен переговор әлі жүріп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, оңай емес оны құруда. Балғат жұмыс істеп жатыр, матчмейкерлер жұмыс істеп жатыр, менеджерлер жұмыс істеп жатыр. Бәріне хабар бар, бірақ официально ол бәрі 100% контракт деп қойылған кезде бәрін институт парақшамызға шығаратын боламыз. Пока переговорлар біткен жоқ. Енді Дубай, Өзбекстан жайлы келетін болсақ, Өзбекстанға 25 декабр Өзбекстан жасаймыз деген планда болған. Ендігі алдағы уақытта енді переговор жүріп жатыр. 26 жылы міндетті түрде Дубай и Өзбекстан елмегенде түрде өтетін боламыз. Міндетті түрде. Енді қазір кішкене бір-екі переговорлар бітсе, жақсы жаңалықтарын бөлісеміз алдағы уақытта. Еще один вопрос. Алимжан Ака, я хотел, вы только что сказали, что планируете провести следующий карт в Узбекистане. И какая дата и какой звездного бойца вы хотите привести, когда вы будете проводить карт в Узбекистане? Рахмет сұрағыңа. Өзбекстанда біз Нұрсұлтан Тұрсынбаевпен және Адисанияны күрес ережесімен главный бойға қойғымыз келген болатындығын. Енді бізде қазір ол екі спортсменмен бәрі дұрыс. Ол жайлы сөйлесіп болғанбыз. Адисанияда қарсы емес, Нұрсұлтан Тұрсынбаевта қарсы емес. Біз главный бойға сол екеуін қойып, декабрь өтетін боламыз. Енді переговор деп жатыр, переговор жүріп жатыр. Алдағы уақытта сол Оразадан кейін Өзбекстан қаласына Хум-аренаға бізде міндетті түрде осы екі жекпе-жекті ұсынатын боламыз. Әлбетте Мұрат Қантараев артынан өткізсек па деген ойымыз бар. Мұрат Қантараев білесіздер, өзіміздің алашбектің чемпионы. Сол үшін соның Мұрат Қантараев мен Мұрат Қантараева турнир өткізсек па деген ойымыз бар. Алдағы уақытта. Иманды болсын. Ассалаумағалейкум, Алашбек жаматы. Мен сұрақ жоқ, бірақ Алимжан разылық айтып кетейін дедім. Шына байыстарға мүмкіншілік беріп, жақсы бір шарт үстір атқанарға рахмат. Жаңа ошо біздің байыстар Құдай бұйырса Қырғызстаннан Қаныбек Жаныбекұлы, Ильяров, Байжан, Ташқожа байыстарыбыз келді. Бұйырса жақсы жеңішпен кетеді деген ишеничтебиз. Жана біздің байыстар өзүңөр билгендей көп сүйлөбөйт, бирок октагондун ичинде өздөрүн көргөзөт. Ага дали болуп жаткан эле эсейде, мисалы үчүн жакшылык байыстар чемпион болду. Андыктан буюрса иште октагондун ичинде биздин байыстар көргөзөт деген чоң ишеничим. Бір сұрақ қойып жіберші. Рүстем Құдайбергенов саған сұрақ. Алла қаласа аман есен жеңіске жетіп жатсақ, Алла қаласа, одан кейін сен 77-те Алашбайдың двойной чемпион болуға деген баяғыда ниетім бар деуші едің болса, 77-те чемпион боламын деген ой болса, бауырым, если босатып беріп жатса, қазақ пен қазақ Алашбайдың ең бірінші несі, қазақ пен қазақ төбелестірмейді ол. Сен кім Акбармен чемпион бар ғой? Акбармен или Кадиевпен төбелесуге ойың бар ма? Егер Алашбай лига Алимжановар сол жекпе-жекті ұйымдастырып берсе, әрине негізі Кадиевпен Чымкентте болатын турнирде төбелесу керек екенбіз. Өкінішке қарай ол жекпе-жек болмады. Рамазан Кадиевке жақсы дайындалды. Бұл соперникте қалай айтсам болады, оңай соперник емес, мықты. Өзінің жарқын жекпе-жектермен, жарқын жеңістермен танымал. Әрине, егер болса, бастапқанымызда ешқашан өзіне қарсылас таңдаған емеспін. Қайсысы оңай деп ойлайсың, Рамазан ба или кім ба? Чемпион. Акбар ма? Қайсысы оңайырақ деген? Енді Рамазан кішкене қиындық тудыруы мүмкін, бірақ Акбар бір раунд жететін сияқты Акбармен төбелесіп. Акбар шындай айтсам, Акбар оңай соперник болып тұр ғой. На завтрак, короче. Сұрақтарыңыз болса, біз командасақ, балалар білесіздер,
салмақ болып жатыр, процесстер бар азанға азында сағат 8-де взвешивание. Бәріңізге рахмет. Ертең Алматы арена толықтай толады деп сенімдемін. 18 күтеміз. Рахмет.